Саламатсыздар ма? Мен бул видеомда Kahoot бағдарламасы арқылы оқушыларға қалай тапсырма құрастыруға болатынын көрсеткім келіп отыр. Ол үшін Google-ға кіріп, Kahoot саздатқа кіреміз. Google аккаунтыңыз болса, сонымен де кіруге болады. Міне мен Google аккаунтым арқылы кірдім. Бұл арада менің тапсырмаларымды тұр құрастырған. Ал қазір сіздерге үлгіретінде көрсетуге жаңадан тапсырма құрастырып көрсетемін. Оң жақта жоғарыда тұрған көк басқышты басамыз. Астынан Kahoot деген сөз шығады. Оны бассақ тапсырма құрастыратын жерге барамыз. Оң жағында фонын өзгертетін жер орналасқан. Сол жерден түрлі суреттермен фонын өзгертуге болады. Фондардың ішінен сынып іші бейнеленген фонды таңдадым. Бұл арада түрлі әдістермен тапсырма беруге болады. Қазір мен сурет арқылы тапсырма беремін. Суретті пайдалану үшін ортадағы плюсті басамыз. Сол кезде суреттер шығады. Бұл жерден өзіне керекті суретті алуға болады. Мен бұл жерден нотаның суретін алдым. Әрі қарай тапсырманы жазамыз. Нотаның үстіндегі ақ жолақтың үстіне сұрақты жазамыз. Суретке байланысты суретте не бейнеленген деген сұрақты жаздым. Ал суреттің астыңғы жағына 4 жауапты жазамыз. Ал 4 жауап 4 түрлі түстің үстіне жазылады. Қызыл түсті жолаққа ноталар, сары түсті жолаққа әріптер, көк түсті жолаққа табиғат, жасыл түсті жолаққа қағаз деген жауаптарды жаздым. Осының ішінде дұрыс жауапқа птичка қоямын. Әрі қарай екінші тапсырманы құрастыру үшін сол жақтағы көк басқышты басамыз. Сол кезде екінші тапсырманы жасайтын перне ашылады. Екінші тапсырмаға да суретті пайдаланғым келіп отыр. Бұл жерден мен вальс биіне билеп атқан суретті алдым. Тағы да еске салып кетейін. Қойылатын сұрақты суреттің жоғары жағындағы ақ жолаққа жазамыз. Осы суретке байланысты бидің қандай түріне жатқызасыз деген сұрақты жазғым келіп отыр. Суреттің төменгі жағына 4 жауапты жаздым. Танго, вальс, балет, халық биі. Дұрыс жауапқа птичка қоюды ұмытпау керек. Келесі тапсырманы жазу үшін де сол жақтағы көк батырманы басып отырамыз. Келесі тапсырмада суретті пайдаланбаймын, тек сұрақ қоямын. Ал суреттің төменгі жағына сол сұраққа байланысты 4 жауап жазамын.
tapsırma sürtke baylanıstı bolmasa da jay sürət salıp koyuğa boladı. Оларда сонымен бірге өз компьютерінен де сурет қосуға болады. Ол үшін сурет қоятын жердің сол жағында төмен жағында жоғарырап тұрған стрелканы бассаңыз, өз компьютеріңізден скачать етіп алуыңызға болады суретті. Міне мен жерден мен түртіп паузаны өз компьютеріме алдым суретін. Тапсырмаларды жазып болдым. Енді жоғардағы сақтау батырмасын басамыз. Ол оң жақта жоғарда көк басқыш. Бұл тапсырманы мұғалім басқарып отырады. Оқушылар экранға шыққан санды өз телефондарына жазып, телефон арқылы тапсырманы орындайды. Бұл арада бүкіл сынып оқушылары кіріп орындауға болады. Енді мен оқушы ретінде қазір телефонмен кіріп көрсетемін. Оқушылар Google арқылы Kahoot сайтына кіреді. Сайтқа кіргеннен кейін ең алдымен тақтада тұрған сандарды жазады. Одан кейін атын жазады. Атын жазып болғаннан кейін тақтаға оқушылар атымен шыға бастайды.
оқушылар суреттің ішіндегі қаламды басу арқылы өзіне ұнайтын суреттерді қоюға болады. Телефонға тіркеліп болғаннан кейін экранға атым шықты. Осылай балалар мен жұмыс жасағанда, балалар тіркеліп болғаннан кейін балалардың аттары тізіліп шығып тұрады. Оқушылар түгел тіркеліп болғаннан кейін старт батырмасын басса, тапсырма басталады. Старт батырмасы оң жақта тұр. Оқушылар сұрақты тақтадан оқиды. Ал дұрыс жауабын телефондарынан түсті басу арқылы белгілейді. Сол түсті басқанда экранға дұрыс-дұрыс еместігі шығады. Қай оқушы бірінші жауап береді, оған бал қосылып отырады. Барлық бала жауап бергеннен кейін жоғарыдағы ақ батырманы басып отырамыз. Сол кезде қай бала бірінші келе жатқанын көрсетіп отырады. Әрі қарай тапсырмалар жалғаса береді. Балалар жауап беріп отырады. Бұл тапсырмалар балаларды тез ойлануға, тез шешім шығаруға үйретеді. Бірінші бұл тапсырманы орындаған балаға әр тапсырма сайын бал қосылып отырады. Сондықтан балалар шалтыққа да үйренеді. Сабақтарда Kahoot бағдарламасы арқылы дайындалған тапсырмаларды пайдаланып отырсақ, балалардың қызығушылығы сабаққа деген арта түсетіні белгілі. Оқушының осындай тапсырмалар арқылы сабаққа деген қызығушылығы артатын болса, демек оның білім алуға деген ішкі уәжінің де дамуына септігін тигізеді. Сабақты бір санды өтпей, Kahoot бағдарламасы арқылы дайындалған тапсырманы пайдалану арқылы түрлендіп өткізуге болады. Бұл Kahoot бағдарламасын тек қана бір пән емес, барлық пәндерге пайдалануға болады. Барлық пәннен тапсырмалар құрастыруға өте ыңғайлы. Видеоны ұнаса, лайк басып, комментарий жаза кетіңіз.